Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен бірге лаваш пен картошкадан тез әрі оңай жасалынатын тағам рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл тағамды қонақ шақырғанда дастарханға қойсаңыздар болады, немесе күнделікті балдарыңызға жасап берсеңіздер болады. Мен бұл тағамды жалқауларға арналған чүбереки деп атаймын. Чүбереки сияқты, бірақ қамыр жайып жатпайсыз, лаваштан кесіп дайындай саласыз. Бізге қажетті заттар: лаваш, шикі жұмыртқа, панировочный сухарий, картошка және жуа керек. Ең алдымен картошкамызды асып аламыз. Осы жерде менен сіздерге кеңес: пюре дайындағанда немесе осылай картошка асқанда суды алдымен қайнатып барып, содан кейін картошканы салу керек. Сол кезде картошканың бойындағы дәрумендердің барлығы өзінде қалады. Осыдан сіздің пюреңіз өте дәмді болады. Келесі картошкамыз дайын болам дегенше жуамызды ұсақтап турап дайындап қоямыз. Шұңқылдау ыдысқа өзіңізге қажетті мөлшерде жұмыртқаны жарып, араластырып қоямыз. Маған әзірге 2 жұмыртқа жетеді, жетпей қалса бір жұмыртқаны тағы да араластырам. Піскен картошкамызға бұрыш салып, жақсылап езіп аламыз. Содан кейін өзіңізге қажетті мөлшерде жуаны саласыз. Жуа салу міндетті емес. Жуаны ұнатпайтындар мүлдем салмай қойса болады, немесе аз мөлшерде салсаңыздар болады. Жуаны салғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Егер пюреміз өте құрғақ болып тұрса, бағана картошка қайнаған судан кішкене құйсаңыздар болады. Сол кезде пюреңіз өте сочный болады. Енді лавашымызды күйген жағын ішіне қаратып, кесіп аламыз. Өздеріңіздің ыңғайларыңызға қарай кессеңіздер болады. Осылай мен көрсеткенде 3 бұрышты қылып кессеңіздер де болады, және 4 бұрышты қылып кессеңіздер де болады. Өте майда керек болса, осылай 6 бөлікке бөлсеңіздер болады. Ал үлкен қылып жасайтын болсаңыздар, бір лавашты 4 бөлікке бөлсеңіздер болады. Видеода көрсетілгендей лаваштың ішіне картошкамызды саламыз. Содан кейін қазір майға қуырғанда картошкамыздың бәрі түсіп кетпейтіндей қылып, екі жағын бітеп, лавашымызды бүктейміз. Алдымен жұмыртқаға батырамыз, сонан кейін панировочный сухарийге батырамыз. Осылай барлығын дайындап аламыз. Міне мен лавашты мына жерде 4 бұрышты қылып кескенмін. Дайын болған чүберекиді қызып тұрған майда екі жағын сәл қызарғанша қуырып аламыз. Міне біздің бесахметта дайын болатын дәмді әлі қытырлақ чүберекилеріміз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Рецепт ұнаса, достарыңызбен, таныстарыңызбен бөлісіңіздер. Каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз.